Бәрі де таңғы алғашқы шапақтан басталады. Бірінші көз қарас, алғашқы дем. Бір тамшы судан. Біздің отанымызда Жеті өзенінің алабы деп текке атамаған. Бүгінде біз мекендеген мынау өлкеде мыңдаған жыл бұрын бабаларымыз ғұмыр кешкен. Ұлы жауынгер, ұлы көшпенділер. Таудан сарқырай құлаған мына өзендердің ағысына ұлы махаббат пен мәңгілік сенімнің құпиясы жасырылған. Заманында мына жағалаулармен берекелі керуендер жүрген еді. Ұлы даланы кезген қату қабақ көшпенділер дәл осы тұста сәл аялдап дем басқан. Бұлақтың мұздай, мөлдір суынан кейде солардың кескінін көргендей боласың. Мына таулар арайлай атқан мыңдаған таңға, қызарып батқан мыңдаған күнге күә болған. Әлі де мыңдаған таң мен кештің уәсі бола бермек. Біздің кең далада әлі күнге жел әні естіледі. Біз өткенімізді аялап, алға басып, болашаққа бет алып барамыз. Жетісу жарқын келешек.